Хей, досым, видео басылмай айта кетер жағдай: мен әр видеомда әр конкурс наборлар ойнататын едім. Бұл жолы набор емес, кристалды өзіңе салып беруді жөн көрдім. Сендер жеке барлықтарың мені «алмаз берші, алмаз берші, алмаз бер» деп сұрайсыңдар. Сол алмазды бүгін мен ваучер арқылы ойнататын боламын. Міне, мына көріп тұрғандай, өте кереметтей бір апталық ваучер, 420 алмаз және күніне 60 кристалдан беретін дәл осындай ваучерді ойнатамын. Сендер бұл ваучерді ұтып алудың оп оңай шарттары: астыға жазасыңдар, өздері менің каналыма подписаться етесіңдер және колокольчикті шертіп кетесіңдер және де осы видеомызға лайкты пытырлатып басып кетіп, астыға «мен қатысамын» деп өзіңнің Free Fire ID-ңді тастап кетсең болды. Өте керемет деп ваучер сені күтіп тұр. Ал ендеше, барлықтарыңа удачи, барлығымыз қатысып кетеміз және видеоның соңына дейін көріңдер. Соңына дейін көрмесеңдер, сендер өте керемет осындай сөйлейтін Келлиді қалай алу керек екенін жолдарын білмейсіңдер. Ал мен бұны алып қойдым, ал енді сендерге очередь, сендер де алып кетіңдер. Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін Рико KZ. Жеге, бүгін біздің арнамызда тағы да өте керемет видеолардың бірі десек те болады. Бұл, жеге, өте керемет видеомыз, барлықтарың көріп қуантыңдар. Free Fire'да шыққан жаңа обнова және біз жаңа Келлиді қалай аламыз және сол туралы бүгін айтатын боламыз. Сондықтан видеомызды до конца, соңына дейін бірге отырып қарайық, и өте керемет видео болады. Я всем отвечаю дейді ғой. В общем, барлығын өзім жеп беремін. Өте керемет видео болады, видеоның соңына дейін қарағаныңа өкінбейсің. Ал ендеше, видеоның соңына дейін қарауыңды өтінемін. Біз, ал ендеше, көп сөз кеттік ау деймін. Онда өте керемет жаңа Келлиді қалай алу керек екенін, жолын айтып кетейін. Жеге, бізде қазір мынау Стефи да тұр қазір. Так, Келли кіреміз және де бізде Келли персонаж, ол астыда қалып кетті. Менде ме, үш ақ персонаж қалыпты ғой алмаған. Үшеуін алып тастасақ, бүкіл персонаж бар болады екен менде. И міне, жеге, бізде обновадан кейін бізде Келли дәл осылай сөйлейтін болған. Қараңдар, бірдеңе деп жатыр, тыңдаңдаршы жақсылап дауысын. «I love you» ана мынау дейді. «Let's mop up» дейді, арасына қояды екен. Және мынандай бір халява шыққан болатын, ол бізде Келлидің. Міне, в общем, так, пойдет, в общем, 600 метр волевой режиме, 600 метр жүгіру керек па, сондай бұл, по идее. Км лобби в любом режиме убить врагом в волевой режиме дейді. В общем, осылай Келли персонажын алып ойнауымыз керек деген. Бізде Келли персонажы любой режиме дейді. Міне, осыдан, в общем, 200 адам өлтіруіміз керек, 600 метр жүгіруіміз керек, победить в волевой режиме, 20 рет победа жасауымыз керек, өлтіруіміз, 20 рет ұтуымыз керек. Және де, так, мына жерде 100 матч, мына Келлимен 100 матч өткеруіміз керек. Мен қазір жетеу, мынада үш адам өлтіріппін Келлимен, так, жоқ, үш рет победа алыппын Келлимен. Және убить врагом сегіз рет және 16 километр ме, түсінбедім оның басқашасы не ол. Міне, в общем, мынандай мынандай дамыта бересің, Келли дамытасың және де бізде жаңа Келли пайда болады. Мынау Келлидің, в общем, мынау секілді да, жеге. Міне, осындай бірінші, екінші навыктары, по идее. Міне, міне, дәл осылай. Міне, мынау несі? А, мынау екен ғой, иә, жаңа Келли. Бұл навыгы қандай екенін өзім әлі нақты білмеймін, оны да барын көрсем. Және мынандай керек бізде, Келлиді набормен береді, по идее. Келли набор получить деп стража. Осымен мына бұны қалай аламыз сізге? Бұл сұрақ бар, көргендеріне бар, көрмегендеріне бар. Бұл алудың жолы 225 медаль жинау керек, жеге. Бізде пропуста, элитный пропуста. Міне, қараңдар, дәл осындай өйстіп, өйстіп, өйстіп жүре бересің, жүре бересің. Мына жердегі бүкілін алу керек. Міне, пропуск алғандарға өте жақсы деймін, ал пропуск алмағандарға қиналып кетеді. Міне, осыны жинап, элитадан алатын боламыз осыны. Жаңа Келлиді сонда ғана аласыңдар. Міне, бұл сөйлеп жатыр. Және міне, Келли стража деп тұр ғой. Міне, жаңа Келли, міне, осы Келлиді алудың жолы осындай қана, жеге. Міне, осы Келлиді алу үшін жаңағы заданияларды орындайтын боламыз, жеге. Тек бізде бұл емес, жаңа ақпараттар өте керемет. Жаңа обновада ешкім байқамаған заттарды мен байқадым және балдар айтты, мен сол арқылы көріп қалдым. Мына панданы көріп тұрсың ба? Неге панданы алады? Мен мына мысықпен де жүремін, осы котенокпен де жүремін көбінесе ше, ішім пысқан кезде. Неге бұл? Бұл сұрақ. Және бұл сұрақтың жауабы, шешімі бір, жеге. Міне, біз любой персонаж навыгын, любой питомецтің навыгын ауыстыра аламыз. Мына қараңдар, мен щеночка, міне, мен пантеранікін қойып қойғанмын. Ал енді бұдан алдамыз да, міне, в общем, міне, мынау панданікін қойып қойдым, адам өлтірген сайын хп береді. Жеге, любойына қоя алады екенбіз. Мынаны қараңдар, мынаны аламыз да, Симба, анау ат білмеймін, в общем ше, осындай атын қояйықшы бұны осыны. Мә саған, ат қоюды ұмытып кетіппіз ғой мынаған ше. Так, бұған аламыз. Так, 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 кюбро секілді сүмелек қылайық та. С, У, М, Е, Л, Е, К, сүмелек. Болды, сүмелек. Давай, сенің атың сүмелек. Панданың атын қалай қоямыз? Так, тек, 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 бұл жерде Аманжол қылайықшы бұны. Аманжол дейді. Так, Кюбродан алайық та, барлығын Кюбрағанымыздан. Так, аттар өзі қызық қызық жүріс қояды, бұның атын қыламыз. Пончик қылайық, пончик, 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 бұның атын пончик қылайық. Пончик қылайық, өзі пончик қойып жүреді. Ат қойдық барлығын, жеке питомецтеріміз ат қойдық. Е, мына жерде менде котенок дейді, бұл котенокты ат қоя алмаймыз да? Е, атын ауыстыра алмайды екенбіз бұның біз. Так, мына жерде барлығының аттары бар. Жеке осы міне мына біз пончикті аламыз да, пончикке біз міне пантера навыгын тағып алғанбыз, қараңдар. 45 патрон көтереді пантераның навыгы, міне. Кез келгенді көтере аласыңдар. Міне мынаны алсақ та, в общем, әр өлтірген сайын 10 құты қосып береді жеке. Керемет обнова қосылды, бізде ешкім байқай қоймаған жеке. Және де келеді барлықтарын алуларға тілектеспін барлығы. Және де мына жерде обнова, оның барлықтарын көрген шығарсыңдар, андай әдемі әдемі зат, новый режим шықты, бомба. Және де мынау новый Келлидің, міне Келлидің жақындатып көрсетеміз. Міне Келлидің жаңа скині дәл осылай болады екен жеке. Міне Келлидікі былай былай аласыңдар еді. Келли стрижи, Келли стрижи. Ол қалай болды? Иш и пульт дейді. Міне Келлидің жаңа киімі. Так, міне мынандай фрагменттер жинайсың ба, или сыграть с в отряд Келли дейді. Победить он человеков команда с Келли дейді. Победить в топ. Келлимен жеке мынандай да заданиялар бар екен Келлидің ше. В общем, осыларды барлықтарын түсініп жатқан шығарсыңдар. Мен жоқ орысшада ана қатырып оқимын деп айта алмаймын мен. Өзі тілінен көріп тұрған шығарсыңдар, кей орысшаны жетістірмеймін. Өте керемет. Және де біз ең кереметтерінің бірі ол отрядта тағы да бір микрофон өшіріп тастайтын зат шықты. Бір адамдар сөйлеп миын ашып жатыр ғой, ей, микрофонды өшірші, микрофонды өшірші дейтін, дым түсінбейтін сондай тупой адамдарға арнап шығарыпты. В общем, үн өшіріп тастайтын. Ал кеттік онда біз бірінші катканы кіріп алайық, сол каткіде даже көрсететін боламыз. Ал все, онда келесісіне кеттік. Соңғысы өте керемет болды жеке. Давай, кеттік, кеттік, кеттік онда без кино. Давай сендер, ей, кетпей тұрып айтпақшы, сендер лайк басасыңдар ғой. Давайте анаға подписаться ету, колокольчикті батырып басып кетіңдер, барлықтарың колокольчик все дейтін, батырып шытырыңыз шертіп кетсеңдер колокольчикті, өте керемет болар еді. Және все дейтін сөзге қойып кетсеңдер, бізде күнде кешкісін міндетті түрде стрим болады. Ол стримде тип деген ақша таратамыз, сол ақшадан құр қалмас үшін міндетті түрде колокольчик басуды ұмытпаймыз. Және арнамызға подписаться міндетті түрде колокольчик, және де астыға міндетті түрде топовый комментарий толтырып, және лайктарын пытырлатып шытырлатып дейді, осылай басып кетуді ұмытпаймыз, достар. Ал ендеше біз онда келесі жаңалығымызға кеттік. Достар, міне біз кірдік, міне как раз менің қасымда адамдар сөйлеп миымды ашытып отыр. Ей, жеке бізде бұл адамдар сөйлеп жатыр, мен дауысын сәл бәсейтіп қойдым олардың. Олар бізге сөйлемес үшін міне қазір қышыр-қышыр етіп отыр. Міне осыны басасыңдар да, және керек емес адамдар кім саған жақпайды, міне каждыйдың дауысын өшіріп тастай аласыңдар. Міне өте керемет рахат зат екен. Кімнің дауысы керек емес, сол адамдікін дәл осылай өшіріп тастай аласыңдар, өте керемет деген жеке. База жоқ Гарена өте қатты жұмыс істеп жатқан көрініп жатыр жеке. Кім ұнамайды, соның дауысын жай ғана өзің басып тастайсың. Анау мынау сөйлеу лишний әңгіме керек емес. Қырылып оқтасып кетудің, сондықтан мәдениетті болуға тырысайық және мәдениеттілікті сақтау үшін Гарена біз үшін жұмыс істеп жатыр. Ал жеке видеоның соңына дейін көргендеріңе от души рахмет. Соңына дейін көріп барлықтарың ваучерді қатысып ұтып жатқансыңдар деген ойдамын. Мына гүл сендерге жеке видеоның соңына дейін көріп, лайктарын басып, арнамызға уже подписаться етіліп, колокольчикті бірге шертіп қойдыңдар деген ойдамын. Ал ендеше жеке бүгінге біздің видео осындай өте керемет обновалар, өте керемет жаңа келді. Видеоның барлықтарын түсіндіңдер деген ойдамын. Жаңа келді барлықтарыңа жұғысты болсын. Ал мен алып қойдым. Ал ендеше очередь сендерде. Ал всем пока. Чао-чао, удачи.